Adam kazak yer jelden aq qarğıs alma alğıs al dep ösip kele jatqan balanın qulağına quyup ösiredi. Sodan bolar öskende eşkimnin ala jıbın atamay, tuğra joldan awıtqmay jürüge tırsadı. Qarğıs degen sözdün özü qulaqqa türpidey tiyip, köñil qulazdadı. Osıdan biraz uaqt burun eks-deputat, tanımal öner maytalmanı Bekbolat Tilewxanovtıñ otandıq jurnalistlerden birin qarğağanı bükül elge jayılıp, şu tudırgan edi. Osıgan qatıstı imamnan dinimizde qarğısqa qatıstı qanday təmsil aytılğanın sorap bildik. Kazakstan Müslümanları Dini Baskarmasının ökülü Şimkent Kalası'nın bas imamının orınbasarı Muhammedjan Estemirov Kargıs'a dinimizde tiyim salınğan birden aydı. O'nun sözünce bir-birimizge kargıs tilep, kemsitudun orınşa, kersinşe koldap, jaqsodığa da bolu kerek. Dinimiz igilikke, ıntımaqqa şaqıradı. İslam dininin negizgi maqsatı osı. Kargıs aytu dinimizde qaytarılğan amaldardın biri, yağni tiyim salınğan nerse. Müslüman adam kanda jağday bolmasın, qarğıs aytpastan burun kerisinşe alğıs aytıp, Kudaydan jaqsı bolın tileu kerek. Bizden qazaqta äjelerimiz tuqumun köbeysin, Örkenin ösin dep ursıp jatadı. Äytpese aşu üstünde aytılğan kez kelgen zilde sözdün qabıl bolıp ketuinen qorqqan. Ata-ananın balağa degen duğası qaytarılmaytınını eskersek, tek qana jaqsı sülüge tırsu kerek. Odan kiyin japa şegip, naqaqtan ädiletsizdikke şurğan adamnın duğası qarğısı qaytarılmaydı. Mümkündigince Ешкімде ренжитпеуге тырсыңыз. Ал ренжеткен жағдайлар болса, кешірім сұрауға соғу керек дейді ол. Дін жолында жүрген адамның қарғыс айтқаны дұрыс па? Қандай жағдай болмасын, дін жолындағы 5 уақыт намазы бар адам ешқашан қарғыс айтпау керек. Керісінше, оның үндеме қалғаны абзалырақ. Бір шақпай жатса, қолмен өзгерт. Қолмен өзгерте алмаса, сөзбен өзгерт. Оған да күшің жетпесе, жүрегіңмен өзгер дейді. Сондықтан бір адамның қателігін көрсеңіз, оның қателігін қолмен, сөзіңізбен өзгертуге тырысыңыз. Оған да күшіңіз жетпей жатса, осы кісі жақсы болып кетсе екен деген секілді ниетте болу керек. Мысал келтірейін. Пайғамбарымыз Тайп қаласына барғанда халық оны келемеждеп, ұрып-соғып, жәбір көрсетеді. Қаладан қан жоса болып шыққанда Жәбірейлі дұға жаса дейді. Қарғыс айт деп тұр ғой енді. Алла әмірімен Тайып қаласын саған көрсеткені үшін жермен жексен қылам дейді. Сонда асыл пайғамбарымыз қазір бұлар түсінбей тұр ғой. Бірақ ұрпақтары иманды болады деп дұға еткен екен. Бүгінгі таңда сол Тайып қаласы имандылықтың ұясы болып отыр. Сондықтан қандай істе де асықпау керек. Зиялы қауым болсын, қарапайым адам болсын, Дін жолында жүрген адам болсын, мүмкіндігінше сабыр сақтап, жақсылыққа ұмтылу керек. Таспен ұрғанды аспен ұр деп өткен бабаларымыз. Мейлінше жақсылық тілеу керек. Кім біледі, сіздің тілеуіңізбен, дұғаларыңыздың шарапатымен ол адам кінәсін мойындап, алдыңызға кешірім сұрап келуі де мүмкін. Намаз уақытында дұғасына қарыз қосу орынды ма? Дінімізде құлшылық кезінде намаз оқығанда қабыл болатын кез. Намаз оқылғанда ізгілік нәрсе тілеу керек. Намаз оқып, соңында қарғысымды айтамын деген ой мүлдем дұрыс емес. Бір жаман нәрсені істеймін деп тұрып, істемесеңіз екі сауап жазылады. Пенде болған соң біреуге налып қаласыз, жек көріп қаласыз. Сонда шамалы сабыр сақтап, шыдасақ екі қуанышқа кенеледі екенбіз. Қарғыс орындалады ма? Қазақта жүйелі сөз жүйесін табар, жүйесіз сөз иесін табар деген әдемі сөз бар. Демек, бір адамның аузынан қарғыс сөз шықса, келесі адам сол сөзге лайық болса, онда қарғыс өтеді. Ал кінәсіз болса, қарғыс өз иесіне қайта оралады. Қарғыстан қалай сақтану керек? Біріншіден, адам баласы тазалыққа мән беруі керек. Өзін және айналасын таза ұстауы керек. Киген киімі, тұратын үйі, жұмыс орны бәрі таза болған жөн. Екінші, үнемі дәретпен жүру керек. Үшіншіден, фатиха, фәләх, ясин, ықылас, нас, аятул курси деген сынды дұғаларды оқып жүрсе, түрлі жамандықтан, пәле жала, қарғыстан аман жүреді. Қарғыстан сақтанудың тағы бір жолы садақа беріп, қайырымды болу. Бидай наның болмаса, бидай сөзің болсын дейді қазақта. Жасаған игі істеріңіз алдыңыздан жақсылық болып оралады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.